Ал еліміздің сыртқы істер министрі Ерлан Ыдырысов ядролық сынақтарға жаппай тыйым салу туралы шартқа қатысушы ел министрліктері өкілдерімен кездесу үшін Австрияға барды. Алқалы жиында Ыдырысов 29 тамыз күні Астанада ядролық қарусыз әлем құру туралы халықаралық конференцияның өтетінін хабарлады. Сөйтіп сөз арасында министр халықаралық қауымдастықты елбасының 2045 жылға дейін қарусыз әлем құруға бағытталған әлем 21 ғасыр манифесін қолдауға шақырды. Жиыннан кейін министр бірнеше халықаралық ұйым өкілдерімен екі жақты кездесулер өткізді. Сонымен қатар ол ядролық сынақтарға қарсы тақырыпқа арналған сурет көрмесінің ашылуына қатысты.